Футболка 150 теңге. Кеды 99 теңге. Пиджак 250 теңге. Мына киімдер 99 теңге. Кепка 200 теңге. Очки 99 теңге. Маска 10 теңге, помада 50 теңге. Енді осы бағалардың артына бір нөлді тіркей салыңыз. Бұл Тренд Шоп Астана барлық товарды заводтан алып келеді, сондықтан бағалары өте төмен. Мысалы, мына қатардағы киімдердің барлығы 990 теңге. Мына жердегі футболкалардың бағасы бар жоғы 1500 теңге. Аяқ киімдер 990 теңгеден басталады, қараңыздар. Көйлектер 3,5 мың теңгеден, двойкалар 6,5 мың теңгеден басталады. Бұл жерден барлық отбасыға, яғни сіздің мамаңызға да, өзіңізге де киімдерді таба аласыздар. Мынадай скиміз футболкалар бар жоғы 1800 ақ теңге. Юбканың 1040 түрі бар. Ұзынын да, қысқасын да таба аласыздар. Джинсовый шалбарлар 3,5 мың теңге, 5,5 мың теңге, 6,5 мың теңгеден, ең қымбаты 9800 теңгеге дейін бар. Аяқ киімдер 3800 теңге, 4800 теңге және 5500 теңге. Мына жақта да өте көп аяқ киімдер, таңдаулар деген өте көп. Бұл Встреча сауда үйі, екінші этаж, 20 бутикта орналасқан. Қараңыздар, Тренд Шоп Астана деп тұрады. Бұл нағыз трендтағы киімдерді сататын магазин. 30 мың теңгеден жоғары сауда жасасаңыз, кез келген мына жерде көрсетілген аяқ киімді сыйлыққа ала аласыздар. Келіңіздер, дәл бұндай мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Дәл осы видеоны астаналық таныстарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар.